Сәлем біздің каналға жазылушылар. Соңғы жаңалықтарды алғашқылардың қатарында білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк пен подписация таңбаларын басып, бізге жазылыңыз. Шымкентте 5 жігіт 15 жастағы қызды зорлады. Полиция тергеуді бастады. Алименттік желіде видеода 15 жастағы қыздың өкілі 5 жігіт қылмысты қалай жасағанын айтқан. Оның сөзіне қарағанда жас өспірімді лоджияға қамап қойған. Кейін үйдің иесі оны ас үйге кіргізіп, зорлаған. Одан кейін достары кезек-кезек кірген. Полицияның хабарлауынша, бұл қылмыс Абай ауданында болған. Қазір тергеу жүргізіліп, оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.